Осы бір жыл ішінде бір қатар салада оң өзгеріс бар. Өңірімізде ауыл шаруашылығын дамытуға басымдық берілуде. Түрлі мемлекеттік бағдарламалардың арқасында облыстың агроөнеркәсіп саласындағы көрсеткіштің артқаны байқалады. Ауыл шаруашылығы саласы өңірдің ғана емес, жалпы еліміздің азық-түлікпен қамтитын негізгі сала. Абай облысындағы статистикаға сүйенсек, 2023 жылғы 1 қаңтардағы жағдай бойынша ірі қара мал басының саны 5%-ға, оның ішінде сиырлар 1,8%-ға, жылқылар 11%-ға, ал қойлар мен ешкі 4%-ға өскен. Қазіргі уақытта облыста селекциялық және асылдандыру жұмыстарын жүргізудің арқасында асыл тұқымды малдың саны артып келеді. Облысымызда шикізат өңдеуші сала ретінде білеміз. Дегенмен де біздің облыста осы шикізат қоры мал шаруашылығында болсын, егін шаруашылығында болсын қарқынды дамығанымен кейбір қордаланған мәселелер бар. Жалпы мысалы қазіргі уақытта ірі қара мөлшері 700 мыңнан астам, жылқы 300 мыңнан астам, ұсақ мал 1,100 бастан астам. Бұның барлығы республикалық деңгейде біз осы облысымыз мал шаруашылығында да алғашқы қатардамыз. Егін шаруашылығында біз облыста 743 мың гектардан астам егін егіп отырмыз. Сонымен қатар қазір Абай облысында 39 бордақылау алаң бар. Оның 11-і 22 мың басқа арналған. Мал бордақылау мен етті мал шаруашылығымен айналысатын шаруалар үшін маңдай терлермен өсірген мал етін сатуда қиын. Өзекті мәселені шешу үшін облыста алдағы 2 жыл ішінде ет комбинатын салу жоспарлануда. Дегенмен өңдеуші кәсіпорны жоқ емес, бар, бірақ кішілі. Ірі кәсіпорындар бүгінгі таңда әзірге жоқ. Бірақ осы мәселе шешу барысында облысымыз құрылғаннан бері өзіміздің осы облыстағы үлкен ірі кәсіпкерлеріміз, инвесторларымыз осы облысқа келіп қазір уақытта өздерінің осы облыстарында белгілі бір із қалдырып жатқан сәттері бар. Атап айтсақ, қазір уақытта биылғы жылдың күз айына дейін Семей қаласында үлкен орталы Ықылас Инвест деген ет өңдеуші кәсіпорнымыз іске қосылып жатыр. Сонымен қатар осы Семейдің маңындағы Шақаман деген елде жерде Евразия Агросемей деген үлкен ет толық циклді ет комбинаты 2024 жылдың соңына дейін қосылуды жоспарлап отырмыз. Аудандардағы ауыл шаруашылығына аса көңіл бөлініп отыр. Мәселен, 2023 жылғы 1 қаңтардағы жағдай бойынша Аягөз ауданында ірі қара мал басы 8%-ға, аналық бас сиыр 6%-ға, жылқы 20-дан астам, қой мен ешкі 8%-ға өскен. Абай облысының құрылуы Аягөз ауданының ауыл шаруашылық саласына да оң үлесін тигізуде. Атап айтсақ, ауыл шаруашылық саласына барлығы осы биылғы жылдың бірінші маусымына 1 миллиард 159 миллион теңгенің қаржысы тартылып, ол былтырғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 2 есеге артып отыр. Ауыл шаруашылық техникаларын алу бойынша биылғы бүгінгі күнге 506 миллион теңгенің қаржысы тартылып, оған 11 бірлік трактор, 18 бірлік ауыл шаруашылық техникалар сатып алынды. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша пайдаланылмайтын ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді қайтару жұмыстары жүргізілуде. Облыста 297,7 мың гектар жер учаскесі анықталды. Ағымдағы жылы 100 мың гектарға жуық пайдаланылмаған жайылым қайтарылды. 2023 жылы 250 мың гектар жерді мемлекет меншігіне өткізу жоспарланып отыр. Рустем Қайратұлы, Талшын Шәкіртхан, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.